Армысыз қадырменді әлемет қымбаты спорт жанкүйерлері Қазспорт арнасының эфирінде Елордасы Астана шахарында өтіп жатқан ITF World Tennis Tour аясындағы BTV40W, яғни Women's сайысы, және біз негізгі кезеңді де бастап кеттік, күні кеше ғана басталды, және 8-ден 1-ші финалдық кезеңдері өтіп жатқан жай бар. Бүгінгі сайыс күніндегі екінші ойынды назарларыңызға ұсынамыз. Бірінші ойын өтті, 3-1 сетке ұласқан, ал енді екінші ойында біздің отандасымыз Гозаль Айнединова қарсыласы франциялық спортшы Хлои Пакеге қарсы бағын сынап көреді. Мінекей Гозаль Айнединова назарларыңызда. Айнединова бұл жарыс жолына бұған дейін шығып үлгерген, және оның жеңісіне өткен ойындағы ресейлік теннисші Захарова қарсы матчтағы жеңісіне сенгендер көп болған жоқ. Десек те, біраз қиындықтарға тап болса да, екі сеттің нәтижесі бойынша 6-3 есебімен ол ойында басым түскен еді. Ал франциялық спортшы, мінекей назарларыңызда, Хлои Паке. Бұл спортшы да жарысты бірінші наурыз күні, күні кеше бастаған, және 16-дан бірінші финалда негізгі кезең басталды. Салысымен жапониялық спортшы Окамураны жеңді. Дегенмен ол жеңіс оңайлықпен келген жоқ бұл спортшыға. 7-5 есебімен бірінші сетте басым түсті, екінші сеттің нәтижесі 6-4 болды. Біраз тер төгуге тура келді. Дегенмен төбінде 2-0 есебімен қарсыласынан басым түсті, дағы осы кезеңге жолдама алған жайы бар. Енді қазір келесі кезеңге, ширек финалға берілетін жолдаманы сарапқа салады. Біз орталық корттағы ойындарды тамашалап жатырмыз. Бұған дейін бүгінгі жарыс күніндегі алғашқы матч өткен еді, Ирина Шимонович пен Лина Герческа, және ол кездесуде солтүстік македониялық спортшы басым түсті. Ал дәл осы ойыннан кейін жұптық сайыстар басталады. Ана Данилина және жаңа ғана жарыс жолына шығып, бірақ жекелесінде жеңіліп қалған Ирина Шимонович екеуі жұптасып өнер көрсетеді. Тайландтық жұпқа қарсы Луксика Кумхум және Пьянгтарн Плипеч. Ал екінші жұптық сайыстық ойында да қазақстандық спортшы өнер көрсетеді. Польшалық әріптесімен бірге Жібек Құланбаева жарыс жолына шығатындығын айта кетейік. Хлои Паке, мінекей назарларыңызда, 28 жастағы франциялық спортшы. Жеткен жетістіктері бір басына жететін спортшы. Қазір толықтай таныстырып өтсек болады. 28 жаста Хлои франциялық спортшы, 101-ші орында болған, WTA рейтингіндегі ең жоғарғы орын сол. Өткен жылы сәуір айында тіркелген нәтиже, ал жұптық сында 247-ші орынға дейін көтерілгені бар. Үлкен дулға жарыстарында да бой көрсеткен. Дегенмен Australian Open, Roland Garros, Wimbledon секілді жарыстардың бірінші және екінші айналымдарынан әрі аса алмаған. Ал US Open, яғни Америка құрама штаттарының ашық біріншілігінде іріктеу кезеңінің үшінші сатысына дейін жеткен. Үлкен дулға жарыстарындағы бар жетістігі осы Хлои Пакенің. Сонымен ойынымыз неке басталып та үлгерді. Ал дәл осы орайда назарларыңызға салып өтейік BTV қосымшасын жүктеп, тамаша спорт сайыстарын көріңіз. Ал дәл қазіргі сәтте осы ойында өнер көрсетіп жатқан қазақстандық спортшы Гозаль Айнединованың жеңісіне беріліп отырған коэффициент саны 5.98. франциялық спортшы Хлои Пакенің жеңісі 1.11 коэффициентке бағаланып отыр екен. Трансляция спорт эмоцияларының демеушісі бір эксперттің қолдауымен жүргізілуде. Бірінші кезеңде есептен 15-15. Жоқ, мұнда қателік. Гозаль Айнединова допты қайта ойынға қосады. Ну,
Нетбол, я тордан серпіліп кеткен допқа. Хлой Паке үлгермеді. 30-15. Айнединова алда. Я Айнединованың қарсыласы Захарова ресейлік теннисші алғашқы ойында бәрәз қателіктерге жол берді. Захарова да осал қарсылас емес еді. Және Захарованың бастапқы геймдердегі қарғынына төтеп берді дағы әрмен қарай қателесуге мәжбүрліп, ол қателіктерін тесінші пайдалана білді. Тамаша! Қазір жақсы ойнатты. Оң жақ бұрышқа қарай екі рет допты бағыттап, төбінде орта қарай ойысқан спортшы сол жаққа бұрышқа қарай, яғни сіздерге көрумен ретінде экрандарыңызды қарап отырған сол жақ бұрышқа қарай ұмтылатындай бағыттайтындай сыңай танытып барып, оң жақ бұрышқа қарай соғып жіберді. Осылайша кезек тупайын алды. 40-15. Үлгеріп кетті. Иә, сәл асығыстау әрекет болған секілді, себебі үлгеретіндейді жағдай еді. Дегенмен, әлі бұл геймнің мәселесі шешілген жоқ. 40-30, әлде болса Гозаль Айнединова есепте алды. Және отандасымыз қазір кезектіре топты ойынға қосады. Қателік торға барып бірақ дейді. Айнединованың соққан добы. Есептен есті бұл геймде. Айнединова. Жоқ, тордың тосынына дейді. Қателік. Қателік, я Гозаль Айнединова. Екі рет қатарынан допты дұрыс ойынға қоса алмады. Хлой Паке есепте алды. Байқау керек, я алғашқы гейм, оның үшіне өзі допты ойынға қосып жатқан гейм. Ой, қандай тамаша соққы болды және. Ой-ой-ой-ой-ой, тура. Тордың түбінде тұрып, осындай қателікке жол берді отандасымыз Гозаль Айнединова. Өкінішті. Өкінішті, қазір есепті теңестірет деп кәміл сеніп тұрған сәтте қателесіп қалды отандасымыз. Және алғашқы гейм франциялық спортшының пайдасына шешілді. Хлой Паке есепте алда. 1-0 бұл сәттің есебі. Енді қазір дәл осы франциялық спортшы допты ойынға қосады. Үлкен дулға жарыстарында 2017 жылы алғашқы қадамдарын жасаған франциялық біріншілігі, яғни Ролан Гаррос, өте бір тартыс өткен ойында жеңіске жетіп, тамаша нәтижеге қол жеткізген. Дегенмен алғашқы кезеңдерден әрі аспағандығын айтып өттік үлкен дулға жарыстарының барлығында. Тымбей көтеріп жіберді, әрине бұл жерде ешқандай да мүмкіндік бермейтіні бесенеден белгіледі. Пакенің 15-0 алғашқы ұпай франциялық спортшының иелігінде. Екінші мүмкіндігін пайдаланады Хлой Паке. Тысқары кеткендей көрінді. Тиісті шаршыға қазір доп түскен екен.
30'dan 0. Ойынның есебі. Сонымен. Қой паке. Жоқ мұнда. Фолт, яғни. Қателік. Екінші топ. Екінші топ тойынға қосу кезінде де кесеттедік. Тәуекелге барып жатыр деп айтқалы жатыр едің. Екі тәуекелге тағы да барды. Қос қателік. Екі рет қатарынан қателесті. Нәтижесінде Козаль Айнединова. Осы геймдегі алғашқы пайын алды. 30-да 15. Дегенмен Хлой Паке әрмен қарай топты ойынға қосылын жалғастырады. Козаль Айнединова мінекі назарларыңызда. Мия аут. Айнединованың. Бақыттаған добы корттан тысқары кетіп қалды. 40-та 15. Қазір 2-ден 0 есеммен басымдығын одан сайын арттыратын мүмкіндікке ие франциялық спортшы. Ие, нүктесін қойды. Осылайша бұл геймде өз мәресіне жетті. Жалпы есеп 2-ден 0. Хлой Паке алда. Қазір Козаль Айнединова топты ойынға қосады. Алғашқы гейм ұзаққа созылды. Есепті теңестіре алғаны мен түбінде геймді қарсыласына беріп қойған еді. Сонда бір қарапайым ғана сәтте нүктесін қойып түйіндеп жіберетін сәтте қателесіп қалды. Олдай қателіктерге енді жол бермейтін ойдамыз. Қазір ауыр соққысын. Жасап тұрып топты асырған еді. Бірақ дұрыс түспеген екен кортқа. Бұл топқа үлгермейтіні түсінікті жағдай. Есеп 0-де 15. Қатталда сұратты, біраз шапқылатты. Арыда беріде. Айнединованы түбінде ұпайды алды. Қателік. Тиісті шаршыға түскен жоқ, сұртына қарай шық беткен. Екінші. Добы. Тамаша, дәл осында мәнердегі шабулдар керек Айнединоваға. Қапталдан қапталға сандалту. Пакен ғана қолынан келетін дүние емес Айнединовада. Ондай әдіс айғылаларды. Жап-жақсақ пайдалана алады. Дәл сол сөздің үшізіндегі дәлелін көрдіңіздер қазір. 15-те 15. Есепте ең бұл геймде Айнединова. Жоқ. Тордан кері қайтты бірінші добы. Бірінші соққысы өтіп кетсе, қазір Хлой Паке үшін қаншалықты қиын болатындығы түсінікті жағдай. Бірақ бірінші топ толысы нәтижесін жиі беріп жатқан жоқ. Мұнда аут. 30-да 15. Козаль Айнединова есепті алға шықты бірінші рет бұл геймде. Хлой Паке допты ойынға қосатын геймдерде екі есе ауыр жүгі артылатыны белгілі. Айнединоваға сондықтан өз геймдерін алу керек. Қазір қарсыласы да қателесті. 40-та 15. Ох, неке қандай тамаша соққы болды. Эйс түбінде бұл геймді Козаль Айнединова өз пайдасына шешті. Алғашқы геймді беріп қойғанмен қазір
үшінші геймді кереметтей мәнерде өткізді. Жалпы есеп 2-1, Хлои Паке алда, және қазір франциялық спортшы топты ойынға қосатын гейм болмақ. На данный момент коэффициент на победу Гозаль Айнединовой составляет 7.48, а на победу Хлои Паке коэффициент 1.07. Трансляция осуществляется при поддержке 1xbet, спонсора спортивных эмоций. Скачай приложение BTV и смотри лучшие спортивные события. Ну что же, подача Хлои Паке вообще после вчерашнего поединка против Захаровой Айнединова оставила очень приятное и хорошее впечатление, несмотря на то, что на бумаге именно ее соперница являлась фавориткой того матча, но вот все-таки Гозаль показала очень хороший теннис, что позволило ей пройти в следующий круг соревнований, и причем она присутствовала и на первом поединке на центральном корте, настраивалась, ну и, видим, немного нервничает. Во вчерашнем поединке ей удавалось хорошо сыграть на подачах соперницы, и как раз-таки это принесло ей такое большое преимущество. Оба своих гейма она выиграла со счетом 6-3. Ну и вот сейчас 0-15 у Паке на подаче. Ну, Паке вот в 2021 году большинство своих матчей провела на грунте, что для нее не совсем свойственно, хотя вот случаются сезоны, когда именно грунтовое покрытие она выбирает в качестве основного на турнирах. Ну и вот сейчас на харде в помещении на турнире BTW Women's 40. Ох, хотела по линии, да, Нединова пустить сейчас мяч. Не выходит. Ну, на данный момент в одиночном разряде у женщин Айнединова занимает 105-ю строчку рейтинга WTA. Но Паке 170-я. Так что вот опять же, да, на бумаге есть у нас фаворит. Ну, это, кстати, вот лучший рейтинг за всю карьеру у Хлои Паке, но у Гюзаль было 396-я строчка. Нет, прошу прощения, 101-я, да, в 2022 году в апреле Паке занимала. Но Гюзаль в апреле 2018 года поднималась на 396-ю. 30-15. Не все хорошо с первыми подачами пока у Паке. Ну, это, будем говорить, что нашей теннисистке, да, пусть идет на пользу. Потому что со вторых не так уверенно уже. Подают игроки. На задней линии старается держать. Здорово. Айнединова. Да, загнала. Прекрасно. Прекрасно отыграла этот розыгрыш. Гюзаль прочувствовала. Оставила Паке очень и очень глубоко. Заставляет только обороняться. Да, у Захаровой тоже вчера были ошибки, но по ширине корта с подачами вроде все было неплохо. А вот здесь Паке как раз-таки подставляет себя по 30 сейчас. Неплохой прием и пользу Айнединовой. Завершается розыгрыш 30-40.
Ну вот если Пакео продолжит в таком же духе, да, на своих подачах. Вот сейчас хорошо получилось. И на приеме не смогла Анидинова уверенно отыграть. Ну, там и попадание, конечно, очень хорошее в квадрат было. Вот собралась, да? Такое ощущение. Пока сейчас касание сетки. Пошла так у Анидиновой. И сейчас вот шанс для француженки как раз-таки закрыть этот гейм на своей подаче в свою же пользу. Снова на приеме. Ну вот просела под конец. Стоит отметить, что Паке, да? Пересобралась после столь неудачного начала в этом розыгрыше. И все-таки 3-1. Но Гюзель, безусловно, должна и может проявить характер для того, чтобы оставаться в игре. Вот сейчас пауза необходима. Продышаться Анидиновой. Ну, видно, да, как она переживает. Вот как раз-таки убрать бы это. В предыдущем поединке Захарова там много переживала. И как раз-таки Анидинова на этом и сыграла. Ну, довольно глубоко, да, готовится к приему. Паке и двойная ошибка. Вот процент выигранных очков на первой подаче у Гюзель составляет 44, тогда как у Паке он 100%. Показатель. Ну вот сейчас ровно половина, да, по процентам зашло по на первой подаче. Ну вот и прием. Когда Гюзель попадает, да, первой подачи, у нее хорошо все выходит. И Паке к этому готовится. Она не зря так глубоко располагается. Ну вот сейчас посмотрим. Работает, да? Это карма вторых подач или нет? Ну, вот в случае, если Анидинова отдаст очко. Нужно не стесняться, чуть быстрее ускориться. Ну и главное, да, преимущество. Гюзель прекрасно понимает, что необходимо француженку держать на задней линии. И вот, не стоит отказываться от этой тактики. Рано или поздно ошибется. Вот как сейчас, во второй раз подряд. И еще 2-3.
не в пользу представительницы Казахстана, но все же. Ну, сейчас небольшая пауза у нас в игре. Брейкпоинт нужен Гюзель Анидиновой. Если Анидинова сейчас это сделает, будет просто прекрасно, да? Вот в середине сета переломить его ход было бы очень-очень здорово. Ну и готовимся мы к шестому гейму первого сета. Пройдет он на подаче Хлои Паке. Теннисистки из Франции. Ну, вот Анидинова совсем недавно участвовала на хардовом турнире W15 в Малайзии, в Куала-Лумпуре. Тогда в третьем круге она уступила. Ну, а причем во втором круге против Дензики Нурхализа она играла. И на тайбреке один из сетов выиграла со счетом 7-0. Вот сама оказалась, да, в той ситуации, которую старается для Хлои создать. А если сейчас свою пользу закроет, здорово! Да, достояла, выжила этот момент. Гюзель Анидинова. Большая-большая молодец. Ну да, как глубоко здесь Паке посадила. И вот ее ошибка. Вот самое главное. Она решила, что Анидинова будет двигаться по задней линии вправо. Но Гюзель прочувствовала момент и четко осталась там. Ох, 0-30. Вот если сейчас переломит, возьмет подачу. Ну, можно рассчитывать уже, да? Позитивный расклад. В этом сете. По линии все правильно. Умничка, Гюзель. Умничка. 0-40. Вот просто шикарно, да? Розыгрыш этого гейма идет и по линии, и на заднее, да, в сложной ситуации на приеме. Осталось. Брейкпоинт. Целых три в расположении. Любая ошибка сейчас приведет. Да, есть она. Это ошибка. Опять на задней линии подловила. Ну вот просто такие разные очки набрала. Гюзель. Вот хорошо увела. Хлои Паке должна пенять на себя. 3-3. Да, продолжает сама Гюзель вести игру. Это правильно. Именно она сейчас дирижирует последние три розыгрыша и 15-0. А время волноваться теперь Паке. Гюзель успокоилась. Пауза, да? После пятого гейма пошла и на пользу. И вот чувствую, да, что Паке назад не уверен. Чем глубже будет садить, тем лучше. Нет, здесь попадания не было. Вторая подача. Понятно, что она будет не такая мощная и острая. Но все же попытка не пытка. По 15. О, ну 30-0, конечно же, прошу прощения. 30-0. Едва не от
отобрал очко у Гюзаль. Все в порядке. Два розыгрыша в ее пользу. Там Паке, конечно, глубоко увела. И здесь несколько копирка игры против Захаровой, которая также много ошибок вот именно в таких ситуациях допустила. Хорошее попадание. И вновь уводит. Не оставляет никаких шансов. Третий гейм подряд. Просто великолепную игру показывает Гюзаль Анидинова. Ну вот нужно, да, на таком же темпе, на таком настроении сейчас забрать и восьмой гейм на подаче Хлоя. Ох, просто играюще, да. По итогам 7 геймов, ну, просто, да, Анидинова преобразилась после неудачи в начале. И по итогам 7 геймов она лидирует в счете 4-3. Есеп 4-3, Гюзаль Анидинова, есепте алда, я алғасқы екі геймді алғаннан кейін Пакенің қарқыны біраз бәсеңдеп қалды, әсіресе 5-ші геймден кейінгі Гюзаль Анидинованың көрсетіп жатқан өнері мақтауға тұрарлықтай. Дәл осы қарқынмен жалғастыру керек, түлгөзіміз тасқа дейміз, және мінекі бейне айтылауды көріп тағы да бір тамсанып өтсек. Ойындағы 8-ші гейм. Хлои Паке бастап көреді. Торға тек бетті басынан қосу керек. Біраз қателіктерге жол беріп жатыр. Артқы сызық бойында тым төмен орналасып біраз шалыс басып үлгерді. Ой-ой-ой. Гюзаль Анидинова тордан допты асыра алмады. 15-0. Хлои Паке есепте алды. Аут. Жақсы ойынға қосқан еді Хлои Паке дегенмен Гюзаль Анидинова оның қарқынына төтеп бере алды. 15-15. Дәл осы геймде жеңіске жетуге тырысады Гюзаль Анидинова. Әрмен қарай өзі допты ойынға қосатын геймде нүктесін қоюға да болады. Дәл сондай жоспар құрылған секілді. Аут. 30-15. Қызбалыққа салынбау керек, асықпай, аптықпай әрекет етуге болады. Бұл геймді Хлои Паке алған күннің өзінде де есепті тек теңестіреді. Алға шығып кете алмайды. Ай, тамаша, тамаша, дәл бұрышқа. Дөп тегізді қазір Гюзаль Анидинова осылайша. Қарсыласын қапта қалдырып кетті. 30-30 есептен есті. Бұл геймде екінші рет қатарынан.
тағда, тағда қиып тұрып бұршқа қарай. Тамаша, бэкхенд соққысы түбінде. Қазір Гозаль Айнединоваға брейк жасайтын мүмкіндіктің есігін айқара ашып берді. 30-да 40, мінекей. Сәл биіктеу көтерілді. И қолдап бэкхенд соққысы түбінде. Хлои Пакені қапыда қалдырып кетті. 30-да 40. Өте жақсы ойынға осты қазір. Хлои Паке сөз жоқ. Төтіп беру мүмкін болмады отандасым үшін. Есеп кеңесті 40-та 40. Қателік. Екінші доп. Аут, аут, аут. Өкінішті. Я, кішкене, дәлдік сыр бере бастады Гозаль Айнединованың орындауындағы ойын барысында. Осылайша қазір есепте Хлои Паке алға шықты. Өзге емін алуға жақын тұр. Бір опай алса жеткілікті. Аут. Езеп қайтадан теңесті қазір. Хлои Паке допты корттан тысқары соғып жіберген. Енді есеп қайта теңелді. Жоқ, қателік. Анық айқын көрініп тұр тесті шаршыға түспегені. Хлои Паке. Ой, қателік. Допты қабылдау кезіндегі. Қателігі. Гозаль Айнединованың нәтижесінде Хлои Паке қайтадан есепте алға шықты. Нетбол кетергі болған жоқ еді Хлои Пакеге, дегенмен тағы да бір соққы Айнединованың түбінде доп торға барып тиді дағы. Бұл гейм өз мәресіне жетті Хлои Пакенің жеңісімен. Есеп 4-те 4, сеттегі есеп қазір Гозаль Айнединова топты ойынға қосады. Осы оймен қатар 2-1-дей кортта ойындар өтіп жатқандығын айта кетейік. Бірінші кортта Кристиан Маденич, тағы да бір франциялық спортшы өнер көрсетіп жатыр. Екінші кортта Тена Лукас пен оңтүстік кореялық Сё Джон Чжаңдар. Бақ сынауда. Аут. 15-0 Гозаль Айнединова есепте алды. Бұған дейінгі дәл осы орталық кортта ойын үш сетке ұласқандығын айтып өткен біз. Гозаль Айнединова. Жақсы соққы болып еді негізінде. Қазір қайтадан ойынға қосуға мәжбүр. Жоқ, я, бұл эйс, әрине, әрине. Бай есепке алынды, 30-дан 0. Аут. Аут. Үлгергенмен допты кортқа дұрыс бағытта үлгермеді. Хлои Паке есеп 40-тан 0.
Аут. Гейм. Иә, Гозаль Айнединова. Бірде бір ұпайды берген жоқ бұл геймде қарсыласына. Және сеттегі есеп 5-4. Гозаль Айнединова алда. Дегенмен қазір Хлои Паке топ тойынға қосады. Және соңғы гейминде Айнединова қарсы өз доп тойынға қосқан. Яғни бұл 8-ші гейм болатын. Допты ойынға қосу кезінде біраз жолда болды. Алғашқы доптары жиі өтіп жатты. Хлои Пакенің егер дәл сондай жағдай қайталанатын болса, брейк жасау, яғни қарсыласының геймін жеңіп алу оңайға соға қоймайды Гозаль Айнединоваға. Бұған дейін ойында да қарсылас әлдеқайда қарымды көрінген, ойын алдында да Айнединоваға сенбегендер көп болған еді. Қазір де өз күшін дәлелдеп келе жатыр. Сонымен шағынған өзілістен кейін екі спортшы да орындарына шығып жайғасып үлгерді. Сонымен 10-ші гейм. Есеп 5-4 Гозаль Айнединова алды. Топтойынға франциялық спортшы Хлои Паке қосады, қосты және алғашқы ұпайды иеленіп те үлгерді. 15-0 Хлои Паке алды. Аут. 15-15. Есеп теңесті. Қателік. Екінші добын Хлои Паке ойынға қосады. Иә, қазір бірінші сеттің тағдырын шешіп тастайтын мүмкіндік бар Айнединовада. Ох, тағы да бір қателік. Иә. Қарапайым ғана сәтте топты ойынға қосу кезінде екі рет қатарынан қателескен Хлои Паке Айнединоваға тағы да бір ұпайды беріп қойды. 15-30. Аут. Яғни тиісті шашыға тиген жоқ. Тысқары кетіп қалды. Екінші рет топты ойынға қосуға мәжбүр. Яғни жалпы санайтын болсақ, үш рет қатарынан допты ойынға қоса алмады. Қазір де дәл сондай жағдай. 15-40. Және 2-1 сет бол. Қарсыласы 2 ұпай алдым дегенше ұпайды өз пайдасына шешетін болса, Гозаль Айнединова. Сеттегі жеңіс қолда деген сөз. Сонымен. Жоқ. Бұл жолы Хлои Паке мүмкіндік бермеді қарсыласына. Қиып тұрып, бірақ соққандығын көрдіңіздер. 30-40 дегенмен әлде болса ұпай айырмашылығы бар. Ай-ай-ай-ай-ай, қазір тайып кеткендей көрінді, қатты бұрып жіберді солға қарай. Осылайша есептеңесті, 40-40. Мінекей, дәл сол сәттің бейне қайталау. Бұған дейін осы істің үдесінен жиі шығып келді. Бұрышқа қарай бағыттап, дәл сызығы үстіне түсіріп, Хлои Пакені әбігерге салған. Бұл жолы ол іс қолынан келе қоймады. Иә, қазірде торға барып. Бірақ дейді Айнединованың добы Хлои Паке есепте алды.
аут. Және гейм. Иә. Флой пакеті өз геймін алды. Бір-бір брейктен жасаған. Қалған геймдерінің барлығында алды. Флой пакеті Гозаль Айнединовада. Нәтижесінде дәл осындай тең есеп тіркеліп тұр қазір. Есеп 5-5. Гозаль Айнединова қазір допты ойынға қосады. Аут. Иә, Айнединова шалыс баса бастады. Көріп тұрғандарыңыздай, 0-15. Хлои Паки алға шықты қазір. Бұл геймде. 11-ші гейм. Бұл геймді беруге болмайды қарсыласқа. Осындай бір бәсекелестікке толы болған теңдей дәрежеде өнер көрсеткен сеттегі басымдықты қарсыласына беріп қойса, өте өкінішті жағдай болары анық. Сондықтан соңына дейін күресу керек, сабырлықты сақтау керек. Гозаль Айнединова. Қателік мінекей Хлои Паке. Қарсыласының қателігін торылдау бойынша алтына жан салмайтын спортшы Гозаль Айнединова. Қазірде сонда әрекетті көрдіңіздер. Қатты бір тәуекелге барғанда жоқ дегенмен соққысын бәсеңдетпеді. Ол да бір үлкен маңызға ие дүние. Нәтижесі көз алдарыңызда. Хлои Паке төбінде қателесті. 15-15. Бұл кеймнің есебі теңесті қазір. Және Айнединова жалғастырады. Және Хлои Паке тағы да қателесті. Екінші рет қатарынан оның соққан добы тордан кері қайтты. 15-30. Яғни 30-15. Допты Айнединова оны қосып жатыр. Сондықтан бірінші отандасымыздың аты жөнін айтуға тиіспіз. Ереже бойынша Айнединова бұл геймді беруге болмайтындығын жақсы түсінеді қарсыласына. Ой, қайда кетті бұл доп. Күшті деп, дәл осындай жағдайда айтатын секілді. Тым қатты бейкке соғып жіберді. 40-15. Ай, бұршқа қиып тұрып тағы да. Дәл осындай мәнердегі шабылдар керек ақ қазір. Жаңа ғана Хлои Паке допты ойынға қосқан геймде де дәл солай жасағысы келді. Бірақ қол кезде әттеген айдейтін дүниелер болды. Іске аспай жатты, дәлдік жолдасып болмай жатты. Ал қазір барлығы да өз орнында болды. Осылайша өз геймін алды. Есеп 6-5. Қазір Хлои Паке допты ойынға қосады. Әрине бұл алғашқы сеттің өзі өте бір ұзақ уақытқа ұласып кетті қазір. 1 сағатқа жуық уақыт бойы. Яғни дәлірек айтар болсақ 48 минут бойы ойнап жатыр екі спортшы. Алаңда, кортта. Есеп 6-5. Хлои Паке үшін өте жақсы басталған ойын. 2-0 есебімен алда тұрған франциялық спортшы қазір есепте артта қалып келеді. Да, хороший у нас первый сет в противостоянии Гозаль Айнединовой, нашей соотечественницы против Хлои Паке из Франции. Именно Паке сейчас на подаче, но счет в пользу Гозаль остается. Ну и эйс. Третий по счету в поединке у Хлои. Ну, конечно, реализует, да, все свои брейкпоинты. Гозаль Айнединова уже закрыла
игру в свою пользу. Здесь неудачный прием и ошибается Паке у самой сетки. По 15. Даже несмотря на не совсем качественный прием. Ой, Паке ошибается. Захарова вчера трижды так в сетку. Заводила мяч. Да, Паке долго принимала решение. И Анидинова едва совершила хороший прием. Но вот тяжело было бы, да, вести этот розыгрыш. 30-15. Даже если бы мяч, да, ушел половину Паке. Ругает себя здесь сейчас Анидинова за столь неудачный прием. Ну, ничего, все еще впереди. Главное в своей манере также продолжать вести игру. Именно быть ведущей в этой игре, неведомой. Вот в таких моментах Гюзель себя с очень хорошей стороны проявляет. И что сказывается, да, на счете, что сказывается на характере поединка, на ее движении. Ну и по 6. Теперь, ну, как минимум до 7, да, играем. Кто первый наберет, но там еще и одна подача сейчас у Гюзель будет. Да, не удается сразу. Ничего. Очень долго, да, где-то настраивалась. Но, как мы видим, не зря. Один-ноль на тайбрейке. И две подачи Хлои Паке. Сейчас мы увидим. Нужно включать всю свою мощь. Нельзя отпускать этот сет ни в коем случае. Анидиновой. Отлично, отлично. 2-0 загнала в самый угол. Заставила играть по диагонали. И это приносит успех. Забери сейчас еще одну подачу, Гюзель. Просто великолепно. Нет, не удается на приеме, но ничего страшного не произошло. Двум своим подачам подходит со счетом 2-1 в свою пользу. С представительницей Казахстана. Ну вот главное, чтобы все эмоции, все силы не остались здесь, в первом сете. Но, однако, вчера мы видели, да, по дистанции. Может, грамотно действовать Анидинова по дистанции матча. Принимать верные, нужные решения в совокупности, да, конечно, с ошибками соперниц. Но вот все-таки. Еще одна попытка. Неплохо, да, по скорости понятно, что подачу потеряла. Но все же уводит 3-1.
кстати, очень хорошо потянула процент очков, выигранных на первой подаче. Газаль 74%, у Хлоя 66%. Этот результат. Пятое очко на тайбрейке. Здесь не очень удачно. 3-2. Теперь очередь француженки. Вот теперь очередь Хлои Пакет. А нервничать. Нет права на ошибку на тайбрейке. Очень долго настраиваться на подачу. Гюзаль была дважды не смогла совершить ее. Ох. 3-3. Вот, вот, да. Поговори с собой, пожалуйста. Ничего критичного не произошло. В середине сета удалось в свою пользу, да, игру развернуть. И вот дошли до тайбрейка. Но опять же, перед матчем, вот глядя там на рейтинг, Паке безусловный фаворит. Ну и вчера с Захаровой такое было. Ну что же, смена сторон и Хлои Паке. Могла попасть очень-очень неплохо. Да, ну благо это пол у нас был. Но Гизаль ничего не смогла поделать. 3-4. Ну, будет, конечно, обидно, если упустит все-таки победу в этом сете. Вот при всем уважении к Паке, конечно, болеем, переживаем мы за Гюзаль. Ну и вот справедливости ради, довольно добротную игру сегодня показывает Анидинова. Вот, не нужно Паке подпускать. Надо ли аккуратно держит Анидинова. Ой-ой-ой, какая ошибка. Да, можно было возврат сделать в левый угол. 3-5. Вот здесь Паке, да, начал двигаться. И Гизель приняла решение, не стала его менять. Продолжает держать на задней линии. Все верно. Сейчас нужно загонять в угол. Нет, не по центру. Высоко поднимает. Да. К сожалению. Ну и только одно очко остается Паке, чтобы закрыть тайбрейк в свою пользу, как и сет. Вот так. Какая обстановка такая сложная, как натянутая струна. Перед подачей очень волнуется. И вот сейчас у Паке нет шанса на ошибку. Это ее вторая подача. Да, не справляется, к сожалению. 6-7. 3-7 на тайбрейке. Уступает в первом сете Гюзаль Анидинова. Но ни в коем случае не расстраиваемся. Гюзаль сейчас передохнет. И с новыми силами и эмоциями, самое главное, ворвется на корт, дабы отыграть второй сет. И, конечно,
Все мы надеемся, что закончится он в пользу Гюзель. Я өкінішке қарай тайбрейкте Гозаль Айнединова қарсыласынан басым түсе алмады. Осылайша бірінші сет Хлои Пакенің жеңісімен аяқталды. Есеп 6-7. Қазір шамалы уақыттан кейін екінші сет өз бастауын алады. Ал спортшылар қазірше демалып жатыр. Жалпы ойын барысында қызық сәттерді шолып өтейік. Иә, бірінші сеттегі сандық көрсеткіштерге тоқтала кетсек, эйс сандары бойынша, эйс саны бойынша Хлои Пакео алды. Үш рет қарсыласын бірден топты ойынға қоса салысымен қапыда қалдырған екен. Ал бұл көрсеткіш Гозаль Айнединовада тек біреу ғана. Бірінші рет допты ойынға қосып, ұпай еншілеген көрсеткіш бойынша да Хлои Пакео алды. 67% жағдайда сол бірінші добымен ақ ұпай алған екен. Гозаль Айнединовада бұл көрсеткіш 65%. Ал брейкпойнттарды іске асыру көрсеткіші бойынша да франциялық спортшы алды. Гозаль Айнединованың бірқатар мүмкіндіктері болды, дегенмен олардың денін пайдалана алған жоқ. Брейкпойнттарды, яғни қарсыласының геймін жеңіп алу мүмкіндіктерін пайдалану көрсеткіші 20% ғана. Ал Хлои Пакеде қанша мүмкіндік болды брейк жасайтын, оның барлығында пайдаланды. 100% көрсеткіш. Бірақ екі рет қатарынан қателескен сәттері де Хлои Пакенің жиі болған екен. 3-1 қос қателік болды. Гозаль Айнединова екі рет қана дәл солай шалыс басқан. Негізгі көрсеткіштер осы ойын барысындағы. Қазір Хлои Пакео өз орнында, ал Гозаль Айнединоваға қазір бойын тіктеп, қайтадан ойын күшін барлығын жинақтап кортқа оралу керек. Төреші тамаша көңіл күйде, әрине төрешіге дау айтатындай жағдай орын алған жоқ. Бұл қуаттарлық жағдай. Ал осы орталық кортпен қатар бірінші және екінші кортта спортшылар өнер көрсетіп жатқандығын айтып өттік. Бірде бір қазақстандық спортшы жарыс жолында жоқ. Дегенмен түстен кейінгі сессияда қазақстандық спортшылар жарыс жолына шығады, өнер көрсетеді. Жұптық сындарда да отандастарымыздың өнерін тамашалай аласыздар. Мінекей Гозаль Айнединова қайта оралды және екінші сетті бастауға тастүйін дайын екендігін көріп тұрсыздар. Гозаль Айнединова, Қазақстан, Хлои Пакео, Франция. Бірінші сеттің есебі 6-7. Франциялық спортшының пайдасына, және қазір біз екінші сетті бастаймыз. Ал дәл осы орайда кезекті рет назарларыңызға салып өтейік. BTV қосымшасын жүктеп тамаша спорт сайыстарын көріңіз. Ал қазіргі сәтте осы матчтағы Гозаль Айнединованың жеңісінен беріліп отырған коэффициент саны 8.146. Хлои Пакенің жеңісі 1.105 коэффициентке бағаланып отыр екен. Трансляция спорт эмоцияларының демеушісі бір эксперттің қолдауымен жүргізілуде. Гозаль Айнединова алғашқы ұпайын алды. 0.15. Хлои Пакео допты ойынға қосып жатқандығын айта кетейік. Қарсыласы тек бір ғана геймде брейк жасай алды Хлои Пакеоға қарсы Гозаль Айнединова. Ал одан бөлек болған бірнеше мүмкіндіктерінің тек бірін ғана пайдаланған еді. Тысқары кетті. 15-15. Сәл ғана сәттілікте жолдас болмаған секілді бірінші сетте. Соңына қарай қателіктерді көп жібере бастады. Әсіресе торға соққан сәттері есімізде. Ох, мінекей. Қателіктің көкесі қазір болды.
тура тордың түбінде тұрып, азыр Шигерей, я болмаса қазықтай, қағып тастайтын допты алдыдағы торға бірақ соқты Хлои Паке. Осылайша өте маңызды пайды ұлысынан шығарып алған жай бар, 15-30. Пакенің гейімінде Айнединова есепте алды. Жоқ, тысқары кетіп қалды. Қайтадан допты ойынға қосу керек. Аут. 30-30. Есептен есті. Кезекті рет бұл геймде. Жалпы бірінші сеттің бірінші геймінде өте ұзақ уақытқа созылған естеріңізде болар. Гозаль Айнединова допты ойынға осыған ол геймде. Бірақ түбінде Хлои Паке брейк жасап қарсыласының геймінде ұпайды алып кетіп еді. Ал қазір ше? Дәл сол жағдай қайталана ма жоқ әлде? Гозаль Айнединова есе қайтара ма екен? Қазір допты қабылдау кезінде қандай қиындыққа тап болғанын көрдіңіздер. Хлои Пакенің бірінші доптары. Дұрыс орындалмай жатқан еді. Ал қазір өте жоғары деңгейді ойнай білді. 40-30. Эйс, 4-ші эйсі бұл ойындағы. Және бұл геймді өз геймін жеңіспен аяқтады. Екінші сеттің есебі 0-1. Хлои Паке алды. 4-ші эйсі. Мұндай тамаша соққымен Гозаль Айнединова тек бір рет қана көзге түскендігін айта кетейік. Мінекей. Екі спортшы. Ал Хлои Паке үлкен дулыға жарыстарында да біраз өнер көрсетіп көзге түсіп үлгерген спортшы. Әрине Хлои Паке енді өте жас спортшылардың қатарына қоса алмаймыз. Жас 28-де біраз сындардан шыңдалып өткен. 2010 жылдан бері, яғни 13 жылға жуық уақыт бойы жоғары деңгейде, кәсіби деңгейде өнер көрсетіп келеді. Ал Гозаль Айнединова назарларыңызда. 24 жастағы отандасымыз. Қазір допты ойынға қосуда. Хлои Паке алда өкінішті әрине. Өте жақсы ойнап келе жатқан қазір. Бұрыштан допты алып шығу кезінде біраз әбігерге түскен. Және мінекей қараңыздар, дәл сызықтың үстіне түсірген екен Хлои Паке. Сәл болмағанда аутқа кетіп қала жаздады. Сонымен 0-15 Гозаль Айнединова допты қосуын жалғастырады. Торға тиді. Екінші мүмкіндігін пайдаланады. Қателік, қателік. Бірінші сеттегі алғашқы екі геймде де Хлои Пакенің алғандығы естеріңізде болар. Алдымен ұзаққа созылған Гозаль Айнединованың геймін алды, одан кейін өз геймін ешбір қиындықсыз ұтып алды 40-та. 15 есебі тіркелген қателеспесем. Ал қазірде Айнединова ойнап жатқан геймді өз пайдасына шешкісі келетіндігі көрініп тұр. Бірақ Айнединованың өзінің қателіктері де жиілеп кетті. Оны да ескере отырайық. Нөл. 40. Хлои Паке есепте алда. Бірде бір ұпай алған жоқ әлі Айнединова. Өз гейімінде қауіпті жағдай. Расымен қазір қалпына келе алмай қалған жағдайда ойын қазір толығымен Хлои Пакенің қолына көшіп кетеді.
Сондықтан бойды тіктеу керек. Ой, қандай қателік. Және гейм. Брейк қарсыласының геймін аса бір тертөкпей ақылы ұпаке зеңіп алды. Соңғы үш ұпай. Бұл Гозаль Айндинваның жасаған 3-1-дей қателігінің нәтижесі осылайша. Екінші сетте есеп 2-0 Хлои Пакенің пайдасына. Және франциялық спортшы қазір 3-ші геймді бастайды өз геймі. Бірінші сетте тек бір ғана геймді беріп қойғандығын айттық. Екінші сетте ол да жағдайды қайталай ма жоқ па? Қазір Айнединова кезекті рет қателесті. Иә, өзінің де ұнжырғасы түсіп кеткен, жүйкесі де сыр бере бастаған секілді, дегенмен шыдау керек. Айнединова қарсыластарының бастапқы осындай жоғары қарқынына төтеп берудің шебері деп айтып өттік. Захарова қарсы кездесуде оны байқап көріп көз жеткізіп үлгергенбіз. Дегенмен енді қазір Захароваға қарағанда Хлои Пакенің бәсі әлдеқайда басым екендігін жалпы теннис жанкүйерлері өте жақсы біледі. Сондықтан бұл кездесуде әлдеқайда қиындау болып жатқан жайы бар. Гозаль Айнединова бұрышқа әдемі тастады, есеп теңесті. 15-15. Қаргетті екінші топ. Және қателік. Иә, 2-1-де қателік. 15-30 есебімен Гозаль Айнединова алды. Қос қателіктерінің саны 4-2-ге жетті. Хлои Пакен 4-2 бұл көрсеткіш бойынша. Мұнда да Хлои Пакен есепте алды. Дегенмен бұл мақтанатындай көрсеткіш емес. Сонымен Хлои Пакен Гозаль Айнединова допты қабылдау кезіндегі осы бір екі қолдап жасалатын бэкхенд соққысы ойдағыдай шығып жатқан жоқ. Соңғы 2-3 геймнің нәтижесі осы болып тұр. Соның нәтижесінде қазір екінші сетте 1-1 геймді әлі жеңіп ала алмады Хлои Пакен. Қай уақытқа қарай қалай соғатындығын дер кезінде өзі бағамдап анықтап үлгермеген секілді. Аут. 30-40. Хлои Пакен. Қазір Айнединоваға өзі мүмкіндік беріп жатыр. Есеп айырмасын қысқартатын мүмкіндік бар қазір Айнединова. Дәрмен қарай өз геймін алса, төбінде есеп теңеседі. 2-2 болып. Гозаль Айнединова. Соққан доп. Корттан тысқары кетіп қалған. Иә, қазір бейне қайталаудан тамашалап өтсек, мына бір сәтте тысқары кетті ме деген сұрақ туындайды. Дегенмен бір бейне қайталаудан көріп көз жеткізу мүмкін емес. Бүйте болса есеп теңесті. 40 ұпайдан бар екі спортшыда да. Ох, эйс. 5-ші эйсі Хлои Пакенің осылайша есепте алға шықты франциялық спортшы. Қазір бір ұпай алса, қатардан 3 геймді жеңіп алады. Бұл онсыз ашуланып тұрған Айнединованың жағдайын одан сайын қиындата түсуі бек мүмкін. Және гейм Хлои Пакен. Бұл салыстырмалы түрде ұзақтау уақытқа созылған геймде басым түсті қарсыласынан. Және бірінші сетте біраз қиындықтарға тап болып 7-6 есебімен жеңген Хлои Пакен қазір екінші сеттегі 3 геймнің барлығында алды. Екеуінде өзі допты ойынға қосқан, біреуі Айнединованың геймі. Оған да қараған жоқ, 2 геймді жеңіп алған екен. 3-ші гейм неке біраз қиындықтарға тап болғанмен, төбінде сол 3
геймнің барлығында да басым түсіп, қазір екінші сетте 3-тен 0 есебімен Хлой Паке алда тұр. Эйстер саны 5 екен, алғашқы соққысынан кейін ұпай еншілеу көрсеткіш 68%-ға өскендігін айта кетейік, бірақ қос қателіктерінің саны да көбейді 3-тен 4-ке. Ал бейне қайталауды тамашалай өтейік. Скачай приложение BTV и смотри лучшие спортивные события. Не хотелось бы, чтобы все эмоции, да, и силы Гюзаля остались в первом сете. Конечно, рассчитываем, что наладит сейчас игру. 0-3 это ни в коем случае. Какая-то панацея, да, никакая не проблема. С этим можно жить, с этим можно играть. Гюзаль на подаче 15-0. Ну и не проходит. Только один эйс за всю встречу был в исполнении Гюзаля. А не Динова, тогда как у Хлои Паке таких уже 5 набралось. Ну и вот третья двойная ошибка в матче. 15. Ну и здесь, да, Хлоя лидирует по двойным ошибкам. У нее 4. Еще одна попытка сейчас на подаче. Ну, там здорово попала в линию, и такое ощущение, что Паке засомневалась, да? Попал ли мяч в корт? Нет, все по правилам. 30-15. Всего-то нужно, да, вот сейчас на своей подаче очко забрать. Брейкпоинт. И еще один гейм на своей подаче. Счет станет 3-3. Мы видим, перспективы не столь туманны. Но для этого нужно реализовать брейкпоинт. Ну и самое главное, чтобы он был, да? Что реализовывать. Очень хорошо, если старается мяч переводить. И здесь подловила, да, на диагонали. Рассчитывала на размен по кем. Но у Гюзаль были свои планы на этот счет. 40-15. Здесь четко понятны цели, да? На дальнейший ход игры у Хлои Паке. Не сильно расходовать силы на розыгрышах Анидиновой. Но при этом полностью выкладываться на своих подачах. Счет к этому более чем располагает. Ну вот и ровно противоположная задача у Анидиновой. 40-30. Тот момент, когда немного пришлось, да, отпустить ход игры. Не смогла глубоко загнать мяч. И вот как раз-таки зашла на корт Паке. Не составила ей труда забрать это. Розыгрыш 40-30. Пока все хорошо складывается. Ох, вот это ошибка. Да, купилась на размен Анидинова.
Ее вынуждало здесь Паке выходить, да, к центру корта. Центру своей половины. Продолжаются, да, проблемы с первыми подачами у Анидиновой. Отлично. Всего одно очко. До победы. Ну, правда. Его нужно еще реализовать. Да, хорошая подача в самую линию. Здесь нужно вести игру, и ошибается. Ошибается, снова ровно. По 40. В этом году проводит 10-й поединок на харде. Показали Анидинова. Себе 5 побед, а по себе 4 поражения. Брейкпоинт. Да, долгая подготовка не дается. Первые подачи. Главное попасть. Было у него. Ну, со второй, кстати, да, у него в линию все были. Подачи. Ну, сейчас, конечно, приходится без скорости, без силы, да, удар вкладываться на подачи. Именно на задней линии. Все правильно делает Гюзаль. И пожалуйста. Вот, да, какой развод очень хороший. Гюзаль был. Брейкпоинт не реализован. Окей, это хорошая возможность закрывать им свою пользу. Да, пока по 40, но все же. Ох, по длине опять. Хотя, ну, отмечу, что несмотря на вот эти вот, да, переводы за пределы корта по длине, эта тактика работает вполне себе у Анидиновой. Хороший отыгрыш. И здесь ловит. Ловит и... К сожалению, 0-4. Не смогла ничего поделать на своей подаче. Гюзаль Анидинова, хотя были хорошие шансы. Вела. Ну и понятно, расстройство. Но в любом случае, руки не опускаем. Игра продолжается. Все может быть. В теннисе 0-4 не критичны. Ну, по крайней мере, уж точно отыгрывается. Сейчас очень большой объем работы, да. Нужно проделать. Однако, даже если проделаешь, все-таки напротив соперник, который также хочет победить. Увела. Ну и здесь Паке, да, должна. Да не то, что должна, обязана была просто.
закрывать розыгрыш в свою пользу. Подача. Неужели эйс? Да, это эйс. Шестой для Паке. Ну, действительно, сейчас Хлоя Паке будет закрывать, наверное, игру под ноль, да, стараться, хотя вот и такие срезы случаются по 30. Ширине не хватает сейчас совсем немного ей. Но стоит похвалить Айнидинову за то, как она провела предыдущий матч, за то, как она действовала в первом сете. В конечном итоге, конечно, эта похвала не имеет никакого значения, да, турнирный путь завершен. Буду рад ошибаться, но это седьмой эйс уже в исполнении Хлои Паке. Нащупала, да, она свою первую подачу. Ну, вот сейчас очень здорово подает. Хороша на приеме Анидинова. Но вот, к сожалению, 0-5. Да, полна переживания сейчас Анидинова. Ну, естественно, были определенные надежды и у нее самой. Что можно было бы рассчитывать на лучший исход во втором сете. Вот не сказать, что на голову, да, как-то Паке выше, но вот больше получается. Ну и отметим качество подач, благодаря которым и удалось доставить очень и очень много проблем. Ну что же, шестой гейм второго сета. Подача Гюзаль Айнидиновой. Все-таки повторю, что да, скорее всего, осталась она в первом сете. Но Паке проделала большую работу над ошибками. Вот заставляла очень-очень много ошибаться Айнидинову. По крайней мере, то, что получалось и работало в первом сете. Во втором не получило продолжения. Ну, ни в коем случае, да, вот даже если сейчас 0-6 будет, это не перечеркивает тот объем работы, который на этом турнире проделал Гюзаль за три сета. Этот, естественно, не берем в расчет все-таки. Ну, 0-6.
результат, по которому сложно, да, делать выводы о работоспособности, но все же. 15-30. Еще попытка от Анидиновой. Ну, здесь уже ситуация сложная, да, матчпоинт. Ну, здесь все уже потеряло, да, дух и пыл борьбы Айнединова. И по длине не хватает. Ну что же, 6-7, 0-6, и Гюзель Айнединова уступает в этом поединке. Далее на турнире ВТВ Women's 40 проходит Хлоя Паке. Өкінші тәрине, бірінші сетті өте жоғары деңгейде өткізген отандасымыз Гузаль Айнединова. Екінші сетте лайықты қарсылық көрсете алмады. 7-6 есебімен бірінші сет аяқталса. Екінші сет 6-0 есебімен тағы да Хлои Пакенің пайдасына шешілді. Осылайша 2-0 есебімен франциялық спортшы жеңіске жетті. Дағы келесі кезең, яғни ширек финалға жолдама алды. Ал осы турнир барысында көрсеткен өнері үшін және өткен айналымдағы 16-дан бірінші финалдағы ресейлік спортшы Захарова қарсы кездесудегі тамаша жеңісі үшін біз Айнединоваға алғысымызды айтамыз. Осымен көрсетілім өз мәресіне жетті. Назарларыңызға мың да бір рахмет. Сау, сәлеметте болғайсыздар.